Облыс аумағында транзит республикалық жедел профилактикалық іс-шарасы жалғасуда. Іс-шараның мақсаты жол-көлік жарақатын азайту, апаттардың алдын алу және еліміздің аумағына заңсыз әкелінген шетелдік автомобильдерді анықтау. Айта кетейік, 2020 жылдың 1 маусымынан бастап, солтүстік Қазақстан облысында Армения республикасынан әкелінген 450-ден астам автокөлік тіркелген. Дәл осындай жұмыс Ресей Федерациясынан әкелінген автомобильдер бойынша да жүргізіліп жатыр. Солтүстік Қазақстан облысы полиция департаменті әкімшілік полиция басқармасын бастығы Серік Әлжановтың айтуынша, жақында арнайы брошюралар дайындалды. Патрульдік полицейлер оларды жүргізушілерге тартады. Жаднамаларда шетелден әкелінген автокөлікті тіркеуге қатысты негізгі түсіндірмелер мен тезистік түрде көрсетілген. Машину я эту взял у нас в Петропавловске. Бұл көлікті мен Петропавлда осы жылдың ақпан айында алдым. Машина Ресей есебінде тұр. Құжаттар бойынша бұл көлік туыстардың атында. Мен салықты уақытында төлеймін. Техникалық байқау сақтандыру бәрі жақсы. Ресейлік машинаны еш проблемасыз мініп жүрмін. Өйткені заңды бұзған жоқпын. Бүгінгі күні Ресей Федерациясында белгіленген заңды тәртіппен тіркелген көлік құралдарына қатысты Қазақстан Республикасының қолданыстағы заңнамасында қандай да бір өзгерістер жоқ. Жүргізуші куәлігі, көлік құралын тіркеу туралы куәлік, сақтандыру полисі және техникалық байқаудан өткені туралы диагностикалық карта болған кезде Қазақстан Республикасының аумағында пайдалануға тыйым салынбайды. Құқық белгілейтін құжаттар болмаған жағдайда жүргізуші заңды белгіленген жауапкершілікке тартылады. Транзит операциясы аясында мамандандырылған тұраққа 25 автокөлік орналастырылды. Жасанды құжаттар бойынша 8 қылмыстық іс қозғалды. Сондай-ақ құжаттары жоқ және басқару құқығы жоқ адамдардың көлікті жүргізгені және көлік құралдарын пайдалану ережелерін бұзғаны үшін 19 әкімшілік хаттама жасалды. Шетелдік автокөлік құралдарын сатып алу кезінде облыс тұрғындарына құжаттарын түпнұсқалығын тексеру қажет. Тіркеу еліндегі есептен шығару, оларды әрі Қазақстан Республикасы уәкілетті органдарына тіркеу жүргізу. Тіркелмеген көлік құралдар Қазақстан аумағында пайдалануға тыйым салынады. Көлік құралдарын тіркеу, алу және сатып алу мәселелері бойынша 8-715-2-61-42 немесе 8-715-2-32-00-22 қауырт желі телефондарына жүгінуге болады. Әміре Ақбатай, полиция департаменті баспасөз қызметінің көмегімен.